солтүстік қазақстанда соңғы 10 жылдағы ең ірі мөлшердегі есірткі партиясы тәркіленді жедел іздестіру шаралары барысында полицейлер петропавл астана тас жолында Volkswagen Passat көлігін тоқтатпақ болған алайда жүргізуші тәртіп сақшыларының талабын орындамай қашып кетуге тырысқан күдіктілер аққайың ауданындағы астраханька ауылының маңында қолға түсті жүк өсімдік текте зат салынған бес қап табылды сараптама оның кептірілген марихуана екенін көрсетті жалпы салмағы 128 келі бұл аса ірі мөлшерге жатады Кейінрек тінту шаралары барысында күдіктілердің бірінің гаражынан 300 келі марихуана мен 21 келіден астам гашис жасырылған орын анықталды тәркіленген есірткінің жалпы салмағы 464 келі автокөліктің салонында петропавл қаласының екі тұрғыны болды оның біреуі бұрын заңсыз есірткі айналымы үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған